Ал павлодарлық жас бишілер халықаралық фестивальде бас жүлдеге ие болды. Stars of Germany байқауы 23 қаңтар мен 18 ақпан аралығында өтті. Жеңімпаздар туралы келесі бейнематериалда. Никита Яковлев пен Карина Куклина ағалы қарындас. Олар спорттық балбине 3 жыл бұрын келген. Карантин жағдайына байланысты Stars of Germany халықаралық арт фестивалі онлайн формат өтті. Никита мен Карина самба биін бейнеге түсіріп, ұйымдастырушыларға жіберген. Ал қорытындысын бір апта күткен. Нәтижесі бойынша жас өнерпаздар бас жүлдені қанжығасына байлады. Таких больших впечатлений, как на турнире вживую. Тікелей эфирдегі турнирдегідей керемет әсер, өйткені бұл онлайн жарыс, эмоцияға толы болды. Тіпті билегін келеді. Бізге пасадобль бейін билеген қатты ұнайды. Өте тиімді бей, бұл өте мықты. Прямо что хочется танцевать. Никита мен Карина жеңістің дәмін барынша сезіндік дейді. Талантты бишілердің халықаралық фестивалдегі бас жүлдеге ие болуы жетекшінің де жемісі. Пока идет карантин, наши дети никуда не выезжали. Уже год. Қазір карантин әлі жалғасып жатыр. Балалар бір жыл бойы ешқайда шыққан жоқ. Олар турнир мен байқауларға қатысып үйреніп қалған. Бұл жерде менің шешімім бойынша қатыстық. Өйткені бірдене істеу керек болды. Міндетті түрде қатысу керек деген. Олар да жақсы дайындалып мықты өнер көрсетті. Собрались и хорошо выступили. Бұдан бөлік би жұбы арнайы сыйлыққа ие болды. Оларға Мадрид қаласында өтетін испан әуендері 11-ші халықаралық байқауына қатысуға сертификат берілді. Гаухар Муса, Ринат Абдулкаимов, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.